Павлодардағы Әлкей Марғұлан атындағы педагогикалық университетіне неміс ғалымдары кешенді метеорологиялық станция және су потенциалын зерттейтін құрылғы сыйлады. Оның біріншісі ауа райындағы өзгерістерді әр минут сайын деректер базасына түсірсе, екіншісі өсімдік пен ағаш тұқымдарын сақтап қалуға ықпал етеді. Жалпы су режимдерін өлшеуге арналған мұндай құрылғы Қазақстанда бұрын болмаған екен. Бірегей ғылыми зерттеу құрылғыларын Германияның Альберт Людвиг атындағы Фрайбург университетінің ғалымдары келді. Бұл сол елдегі ең көне оқу орындарының бірі. Шетелдік мамандар құны 20 миллион теңге тұратын кешеннің мүмкіндіктерімен таныстырды. Мобильді құрылғыларды көлікке тиеп алып, қалаған жерде зерттеу жүргізуге болады. Ғалымдардың айтуынша, ол қоршаған ортадағы өзгерістерді бақылауға таптырмас мүмкіндік. Мы привезли два оборудования. Біз екі құрылға келдік. Біреуі метеорологиялық станция. Ол ауаның температурасын, ылғалдығын, желдің жылдамдығын, күннің радиациясын, сонымен қатар топырақтың ылғалдығын өлшейді. Алынған мәліметтер автоматты түрде компьютерге жазылады. Осылайша тұрақты түрде метеорологиялық деректермен танысып отыруға болады. Неміс ғалымдары қазақстандық әріптестермен өзара ғылыми ынтымақтастық орнатуға ниетті. Келешекте екі жақты бірлескен экологиялық жобалар жүзеге асады. Оған қоса Фрайбург университетінің қолданбалы экология және өсімдік шаруашылығы кафедрасының базасында Марғұлан университетінің мамандары тағылымдамадан өтеді. Атмосфераны, ауа райын зерттеу ғой, былайша айтқанда мониторинг жүргізу, сараптама жүргізу. Қанша градусқа өзгереді, жер қай жақтан соғады, жердің күші қандай. Оны қазіргі кезде интернет арқылы, яғни спутниктан да алуға болады ондай аппараттарды. Ал жаңағы барокамераның жасайтынын, оны сіздер спутниктан алмайсыз, көзбен көре алмайсыз, тек қана қолмен жасап, жаңағы құрылғы арқылы ғана сондай жұмыстарды атқаруға болады. Соңғы уақытта ауа райының жылынуы 1,5 градусқа дейін көтерілгені туралы жиі айтылады. Климаттың өзгеріп жатқанын өзімізде сезіне бастадық. Ғалымдар ендігі жерде осы өзгерістерге бейімделу жолдарын іздейді. Экологиялық өзгерістер бірінші кезекте өсімдіктерге әсер етеді. Жасыл желекті сақтап қалу үшін олардың құрамындағы су мөлшерін анықтау маңызды көрінеді. Неміс ғалымдар әкелген барокамераларды оқу процесінде және ғылыми жобаларға кеңінен қолдану көзделіп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Дәулет Қошқарбаев, 24 кезет, Павлодар.